Не деп ақыл айтайын, ұлым, саған? Жетпей отыр ақылым бүгін соған. Сұрап алма, тартып ал керегіңді. Өмір деген өйткені қыңыр, сараң. Сен сүрініп кеткенде тік тұрамын. Шыр-пыр болып шырылдап шықты жаным. Дос таңдамай, бәрімен сыйласа бер, бірақ жаудың таңдап ал мықтырағын. Бөрі етектен алғанда, жау жағадан. Талайлар арын сатып саудалаған. Нан алатын ақшаңды жоғалтсаң да, намысыңды жоғалтып алма, балам. Ел басына күн туса, тұғырдасың. Атойлап шап, ақ туың жығылмасын. Қырандай қыршын болсын жұмыр басың. Не қыласың қарғаның ғұмыр жасын? Жолдан іздеп жолықтыр азығыңды, бір айналып табарсың қазығыңды. Тұлпар болсаң, естіртші дүбіріңді, бөрі болсаң, көрсетші азуыңды.